Адам күтіп отыр. Е, аман есен тірілей апарып берсем болды ғой, иә? Иә, иә, иә. Апарып бермеңіз, осы жерде тұра берсін, біз өзіміз алып кетеміз. Болды онда, есік жауып кетіңдер. Біреу біреу сұраса, мен жоқ деңдер. Сіз точно емдейін деп жатсыз ба? Иә. Ә, мен телефон, Нұргүл звондаса, алмаңдар десең. Ауа! Ауа жетіспей жатыр, ауа! Ауа жетіспей жатыр, ауа! Шамал жата тұрмайсың ба? Енді ауа берейін деп жатыр едік қой. Ей, сіз қалай, жақсысыз ба? Мисс Қазақ аруына ма, Мисс Қазақстанға қатысам деп көп дәрі ішіп қойған дей ма? Жоқ, сіз кім, кімсіз вообще сіз? Мен деген дәрігерлерім, дәрігермін ғой, қорғаушымын мен деген. Жоқ, мына жақта мен неге жатырмын мен? Неге жатырмын мен? Есімде ештеме жоқ. Қойшы, есіңнен танып қалдың ғой сен, миың ауышып келді ғой кәдімгідей. Жоқ, мен ше андай түс көрдім. Түсімде біреу бар ғой, маған андай искусственный дыхание жасап жатыр екен.